Мұхтар Әділіп және Бегарыс Оспанов. Нағыз мұқтылар айтыс енді басталды. Бегарыс Оспановты осында Мұхтар Әуезов атындағы кітапханасы қолдап отыр. Міне, барлығы кітапхана ұжымы осы Бегарысының тілеуін тілеп келіп отыр. Қарқаралы өз алдына. Маңдайдан мөлдір тұнық тер төгермін. Келеді қуғараға ішерте бергім. Өңірің жырға толып қалған шығар көңілің көтерейін еркемелдің. Көңілің көтер алсақ еркемелдің көкейінде қаламыз ертенелдің. Ізгініңді қиқумен салшағайын, тізгінін босатайын, кер төбілдің әгегім, әгегім, әгегім. Бегарысты отырмайын баласың деп, ол сыйлайды мына мені ағасың деп. Финалға шығарысы кер Бегарыс пен қазыларға ешқандай таласым жоқ. Қос солақай шыққан кезде бір тілерім, халық өзі оң көзбенен қарасын деп. Әгегім, әгегім, әгегім. Жорғадай жорға жолға түсіп тайпалайын, отырып сақынанда жайқалайын. Қасыма мына қара қайдан келген, Бегарысқа осындай бір ой табайын. Өтінемін қараларды тізбей ақ қой, есім мен өлшенбесін айтар ойын. Шағамын деп келіп отқан қара жылан, басына ақ сүт құйып қайтарайын. Әгегім, әгегім, әгегім. Қара деп өлеңдерін анық төккен, отсың ба бауырыңды қағып беттен. Алланың берген түсін мазақ қылып, сахнада бұл Мұхтар лағып беткен. Ағасы керісінше қара түс қой, Бегарыстай балаға баланы көріктеткен. Ауылда жүрген кезде загар алып, ыстық күннің көзіне жанып беткен. Қазақтың қара томпақ баласы деп мақтайтын едің дана халық неткен. Тізбе десең де мен тізіп айтып берем, дүниеге талай қара келік беткен. Қара түсті болса да қасым қайсен, ерліктің ала отын жағып беткен. Қара түсті болса да қажымұқан, ер сүйсінер ереді алып неткен. Қара түсті болса да Шәкен Айман, қазақ кино негізін салып беткен. Әміре Қашаубайдың арқасында қазақты дүние жүзі танып беткен. Көрдің бе мен осының барлығыдан, қараңғы елге күн болып жарық төккен. Азаптың ауыр жүгін көтеретін қазақтың қара нары болып төткен. Терінің қаралығына қарамастан, елінің ақ батасын алып беткен. Хайлалилила, илалила. Өнерде шауып жүрген қарагермін,
келеді қолтыраңдап шаба бергім. Ағайын алдарыңа қайта шықтым, ішінен іріктеліп көп өреннің. Мен бағана абзалмен айтысқанда халықтың тапқан ем ғой дара көңілін. Қазіргі қарсыласта осал емес, себебі финалға өткен бала дермін. Қысқасы бекарысты ұттыратын ау халқын қошеметін ғана дермін. Ау халқым алақанды аямасаң, қайтадан жыр шырағын жаға келдім. Станислав орыс драма театрына қазақтың домбырасын ала келдім. Хайла лилила лилалева. Баласы өр ақынның тілегендей, бұл мұқтар қалмас бүгін бір еленбей. Сөзі бар Головкиннің соққысындай, қарсыласын нокаутқа жіберердей. Бұл күні тамадалық қырыңызды көпшілік жатыр екен біле бермей. Келіннің бетін ашып арнап айттың, халқыңды қарық қылып жүр өлеңгей. Той-той деп шапқылаған бұл ағамыз тырнақшаның ішінде жүдегендей. Ақшаны табуды аяқ тапқан менен әрдайым бір мәселең жүреден бей. Ойбай ау, мына ол қашан үйленеді деп әкеңіз боп жүр екен түнерердей. Әй төлеген соншалық нестек бойдың соңынан қалатындай жібегермей. Ағасы саған айтар ақылым бар, сөзімді дұрысында күле бермей. Бір қызға жүрегіңнің кілтінісін қатаймай алынбайтын кремілдей. Әйеліп өзіңде той жасасаңшы, тойларға заказ алып жүре бермей. Хайла лилила лилалева. Сен маған сөз емес бұл жасытқан. Үйленермін бұйыртса бойымда тұр тасыпқан. Дей тұрған менен асықпан, шайтанның ісі асыққан. Бір қызбен жүрсем танысып, үйің бар ма деп сұрай, сүйтіп мені шошытқан. Енді бір қызбен жолықсам, үйің бар ма деп сұрай, сүйтіп мені қажытқан. Енді бірі бұраңдап атанаң менен тұрмайым деп бұл ағаңды қажытқан. Атанамды құрметтеу керек, қалғанша бойда қасыққан. Елден елді аралап, тектіден текті саралап, қыз керек қаны жоғары, Шортанбай бабамдай болмаса да ұл туатын жобалы. Сондықтан бауырым асықпа, бәрі де бәрі болады. Айдын шалқар көлімме ақ қуым келіп қонады. Бұйырсын деп дұрыс қыз маған дұға тілеңіз. Алтын деп сондықтан бауырым асықпа, алтын деп алған ардақтың андаусызда мыс болар. Тұйғын деп алған тектіңіз қарға деген құс болар. Бұйырсын деп дұрыс қыз маған дұға тілеңіз. Тағдырымды дүзейтін Алла деген ұста бар. Сәт түскен күні үйленем, бұйда мен қашқан бұғыршым бұйыртқан күні. Осталар айы арғазағым әлмей сақтан елі екен, көңілі де дархандала кең екен. Ұлан насыр құтты болсын мерекен, мерекең мен арта берсін берекен. Қалай бүгін серіппем де серпілмес, ақ боз үйдің етегін желтірмес. Рухани жаңғырыс егер Қарағанды қуанады қайта бұған ел күлмес. Қос тұлғаға арнап айтыс жасаса, тарлан боздың тұяғы тік кертілмес.
Бұқара жұрт аман болса бірлікте, Бұқар жырау нар бабасын өлдірмес. Бет қалдық қой айтыстың бір ауылын, жүгіре бер жерге тимей жауырын. Бегарышан бауырмен өнерде ақтаратын өлең жырдың тәуірін. Жырың менен жырыңды айтып қара шелмен қоштасшы, осы менен аман боп тұр бауырым. Мына Мұхтар қазағымның тұлпары, мына Мұхтар қанат қаққан сұңқары, ау ағайын қолдап мені отыршы. Бегарыста Мұхтар құсап сырқады, әнімді айтып мен осында кетейін, болғаннан соң әсеттердің ұрпағы. Ембек етіп шашағар шашы кеткен ағара, ау ағайын қолдағыңды бағала. Облысымның көшін алға сүйреген, мың рахмет айтпай дейтін ағама. Ау ағайын аямашы алақан, біздің ұстаз айтпай дейтін ағаға. Біздікінде ешкім ешқайда айтыс өтпейді, дәл біздерде ешкім өлең төкпейді. Нью-Йорк, Париж кетіпті десең Анкара, біздің қарағандымызға жетпейді. Ау ағайын қиқу салып қойсаңдар, балаларың ақ батаңмен көктейді. Бұл Мұхтар қазағымның жорғасы екен, бегарыс саған әрине жолдас екен. Айтыстың аяғына келіп жатсақ, ақындар елге тілек арнас екен. Қайсы айтыстың жақсысы бар, жаманы бар, көрермен дұрыс түсінбей қалмас екен. Айтыспай енеменен келіндері, сыйластық өмір бақи жалғас екен. Айтыспай билікпенен бұқарамыз, елде мәңгі тыныштық орнас екен. Айтыспай туған туыс ағайындар, құдайым мәңгі бізді қолдас екен. Қазақтың даласында ақындардың айтысынан басқа айтыс болмас екен. Хайләлилла, рахмет. Ой, рахмет, тамаша айтыс болды. Айтысты бастаған Мұхтар Әділіп, шет ауданы қол деп келіп отыр. Мұхтар алға дейді. Бірінғай он, Бегарыс Оспанов. Бірінғай он. Жақсы.